жаңағы бір аяғы қарау керек ме? Жатады ғой. Ассалаумағалейкум достар, аңшылар қауым. Бүгін кезекті охотаға кетіп бардық. Қоянға засатымен қасында балдар бар, загон жасайтын. Сол қызықты сәттерді түсіруге тырысамыз. Камерамызды алдық, мылтықты алдық. Сәттілік. Коммент, лайктарын аямаңыздар. Басып тіркеліп отырыңыздар. Группаларға да таратуға болады, репост жасап, аңшылық группалар болса. Біздер Ақтөбе облысы Шуарқұдық елді мекенінде охота жасаймыз. Осы жақта путевка алған жерлер бар. Сол жерлерге барып, сол қызықты сәттерінен салам. Каналдан алыстамаңыздар. Соңына дейін көруге кеңес беремін. Міне қасымда загончик жігіттер, загончик. Кеттік дейсің ғой. Иә. Нағаш Камерадан қодайсыз ба қоян? Сәттілік ау. Мына сайға нараға отырамын мен. Әрі қарай біреу ар жағын жау болғанда ортаға бір өңірінде, біреу ар жақ шетіне. Осы жерде мына кішкентай қарағанның артына отыруға ойланып қалып, алдағы қалың қарағандардың арасына отыруға шештім. Мына қоянның жылдамдығы сондай, қасыма келгенін сезбей қалдым. Қасыма келген кезде көріп тұрып атып қалдым. Онымен қарағанның арасынан тимей қалды. Екінші атып едім, ол да тимеді. Сонымен бұл қоян, бірінші қоян қашып кетті. Кейін қарай оң жағымда тұрғандар жігіттер 40 патрон атып, біреуін алып болды. Қоян жақсы келді осы кезде. Маған тағы біреу келе жатыр дейді, бірақ өзім көрмей тұрмын. Al inşallah. Bismillah.
Жаңа қалды деген қоян жерде домалап жатып атып тұрып қашып кетті. Бұл жерде патрон слабыйлау болды ма, или мен дұрыс атпадым ба? Қоян бір аяқпен ақсаңдап қашып баратыр. Патронка уже құлаған. Тұрып кетіп қалды. Е? Алдың аяқ істемей барды, алдың аяқ. жаңағы бір аяғы қарау керек Уақыт жоғалтып алмаймыз екен. Ана жүріп шаршап. жақын жер ғой. Ол қай жерде жатыр қазір? Мана машина неткен жерден мана қашты ғой. Су жердің түсі көп болса бір 100 метр жүгіреді де. Әр жағында оң қоян жатыр ғой, қараған жер. Соны ата бермейміз. Ана жүзде. жаңа нән түлкілерге тасашы. Жаңағы ақсақ қоянды ақыры алдық. 10 патрон ұстадық, бірақ алып қалдық. Содан кейінгі засады күтіп отырық. Күн қараңғы болып келе жатыр. Қоянды мен 2 аттым, тимей қалды. Одан кейін менен кейінгі адамға барды, ол 2 атты. Ол да тигізе алмады, 3-ші адамға барды. Ол жігіт бір атып алып қалды. Мынау басқа засады, уже қоян күтіп отырып күн қараңғы батып кетті. Менің оң жағымнан бір қоян келе жатыр, соған жүгіріп барады. Атқан қоян қарағанның ішіне кіріп шықпай қалды. Соны іздеп жүрмін. Алдымда жатыр, қараңғыдан көрмей тұрмын. Қалды ана жерде. Бисмилlah. Соңына дейін көрген үшін сізге Алла разы болсын. Алғысым шексіз.